Assalamu alaikum Ahmet ben tanıştık kaldığınız galay. Ötken yolu Kudayın sözümü bölüskende dağıs mağırın deyip aytkan keşirinizdir. Kazirende kat çıkıp tıkan siyahtı kat da aytan bolamın. Kudayın söz uağızdala versin biz nömürümüzde. Kudayın sözü bizge jiger beret. Kudayın sözü bizde jubatadı, jubanış beredi. Ötkünü adam nanga zaru bolgandai dal sol siyakta biz Kudaydın sözüne de sonday muhtaçmız ötkünü ol adam nan jegende küçtü boladı bu eldenet sonundan Kudaydın sözünü okuganda estigende tındaganda asiresse orındaganda moyunsunganda onda bizde kadimdei küç bolat sonundan bugünkü takırıp sınak turalı yani sınak degen ne кризис деген не сол туралы мен бөлісім келеді. Бірінші Құдайдың сөзін оқып қояйын. Жақыптың хаты: бауырластарым менің, сендер алуан түрлі қиын сынақтарға ұшырағанда бұл жайтты зор қуанышпен қабылдаңдар. Себебі сенімдерінің сыналып берік те шынайы екендігінің дәлелденуі төзімдік тұратын білесіңдер. Тек төзімдіктен іс жүзінде соңына дейін жетуге тиіс. Сонда сендер рухани жағынан жетіліп те кемелденіп, ешбір кемшіліктерін қалмайды. Мен бұны Жақып елші жазып отыр. Жақып елші, Жақып Құдайдың адамы. Айық Иса Мәсіх үшін басынан айырған, басын шауып тастаған кісіні. Сондықтан сынақтар болады дейді. Әр жерде, әр ғасырда, әр уақытта сіз де, мен де барлығымыз сынақтан өттік, өтіп жатырмыз. Сол орша кризис деп айтады. Сондықтан біз осы сынақтан өткенде қандай болуымыз керек, не болуымыз керек және оқыдым, естідіңіздер ме? Кризистерді, яғни сынақтарды қалай жеңуге болады? Өте ол өте маңызды. Әр түрлі сынақтар болады, білесіздер ме? Мысалы, баланы оқуға түсіре алмасаң, ол да бір сынақ. Мысалы, үйін сала алмай жатыр біреу, ол да бір сынақ. Ақшасы жетпей, немесе баласын үйлендіре алмай жатыр, ол да бір сынақ. Ақшалары болмай жатыр, ол да қазір сынақтан өтіп жатыр адамдар. Иә, үйленбей жатыр, жалғыздық, тағы балалар мысалы емтиханды тапсыра алмай жатыр, тапсыру үшін сол ол да сынақтан өту керек. Өмірдің бәрі сынақ қой. Сондықтан осы сынақты жеңген адамдардан біз үйренуіміз керек. Дұрыс қой? Әрбір адам өтеді сынақтан. Әрбір адам. Оның мақсаты бар. Біреу күнә арқылы, күнә істеу арқылы сынаққа түседі, біреу күнә істемей Құдайдың алдында тура таза жүрсе де, ол да сынақтан өтеді. Иә? Сынақтан, содан кейін сынақтан өтіп жатқанда не істеуіміз керек? Соны біз білуіміз керек. Келі кітапта сондай адамдар көп. Мен оқып берейін, Жаратылыстың басталуы 39-шы тарау 20-21 аятта. Ол Жүсіпті ұстап алып, патшаның тұтқындарын қамалған түрмеге жапқызып тастайды. Алайда жаратқан ие Жүсіпке жар болып, оның шапағатын төгіп, оған шапағатын төгіп, түрме бастығының мейіріміне кезіктірді. Көрдіңіз бе? Осы текстте біз үйренуіміз керек. Яғни, шынымен сынақтардың үлкен кішісі деген болмайды, әртүрлі сынақтар болады. Бірақ біз сынаққа түскенде біз түсінуіміз керек. Қалай содан өтуіміз керек, қалай шығуымыз керек. Мысалы, қазір Жүсіптің жағдайы, ол қандай болды? Ол сатылды, ағалар сатып жіберді. Иә, ол жалғыз қалды. Сонан кейін ол не істеді? Оған жала жапты. Осы текстте. Сонан оны түрмеге жапты. Ол түрмеде отырды. Оның барлығы сынақтар. Жүсіптің өміріне түскен. Иә? Бірақ біз білуіміз керек, Жүсіп кім? Ол Ыбырайым атаның шөбересі. Иә? Ол Ыбырайым ата, Құдай оны таңдап алды Ыбырайым атаны. Ыбырайым атаның ұлы Ысқақ, соны оның ұлы Жақып, Жақыптың ұлы Жүсіп. Міне қараңыз. Құдай досының шөбересі осындай сынаққа түсіп жатыр. Көрдіңіз бе? Ол жамандық істеген жоқ. Сол кезде мысалы мына әдей жала жапты емес пе? Сондықтан біз білуіміз керек та, неге осындай сынаққа түседі адамдар?
Құдай, яғни Құдайды сүйетін адамдар түседі, иә? Сүйетіндерді, сүймейтіндерді бәрі түседі ғой. Бірақ біздің сұрақ, сенушілер көбінесе сұрақ қойды. Неге мен өмірімде осындай қиындық болып жатыр? Неге мен жарылқанбай жатырмын? Неге менде жоқ? Мен неге менде ақшаз? Неге менде осындай не деп сұрақтар қоямыз, иә? Бірақ біз соны түсінуіміз керек. Неге ана кісі етте кетті? Ана кісіде неге не болып жатыр? Қиындықтар болып жатыр деп біз сұрақ қоямыз. Бірақ ол сұрақтар дұрыс. Егер де Жүсіп нөміріне қарайтын болсақ, Жүсіп ол өзі Құдайды толық білді деп айта алмаймыз, бірақ Құдай оған түс берген, аян берген, оны көрді, оны әке шешесіне, бауырларына, ағаларына айтып берген. Содан басталды оның сынақтар. Сондықтан осы өмірде біз үйренуіміз керек. Сынақты қалай жеңу керек екен. Негізінде Құдай иеміз өзі осындай мүмкіндік беріп тұр негізінде. Осы сынақтан өтуге. Көмектескен жоқ қой, былай оны сатқанда, жала жапқанда ол қиналды, ол кәдімдей кино сияқты болды, ол кәдімдей өмір болды, иә? Сондықтан ол түрмеге де барды. Сонда біз қарауымыз керек та. Екі көзқарас болады. Адамның көзқарасы және Құдайдың көзқарасы болады. Мысалы, адамның көзқарасына біз қарайтын болсақ, яғни ол қайғылы жағдай. Шынымен қазір сол түсіп нөмірінде қайғылы жағдай болды, өте қиын, ауыр. Өткені алыс, әкешесінен алыс тұрып жатыр. Оның үстіне тағы да бір сынақтан өтіп жатыр. Ешкім оған көмек бере алмайды. Кімге звондайды, кімнен көмек сұрайды, ешкім оған көмек сұрай алмайды. Және шығатын жол да жоқ. Сол түрмеге жапқызады. Ол сынақтың сынағы. Қазір адамдарда кішкене қиындық болса, мәселе болса, біз бірімізге звондап, біріміз үшін нәрсе істейміз, сыйынамыз. Немесе тағы да заң түрде бір нәрсе дұрыс болмаса, біз адвокат юристтарды жалдаймыз. Иә? Немесе аға көкелеріміз болса, оларға звондаймыз. Иә? Көмектесші деп, иә? Бірақ Жүсіп нөмірінде ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Нағыз сынақ, нағыз кризис, иә? Яғни қайғы жағдай, өте қиын уақыт болып жатыр, ешкім көмек бере алмайды және шығатын одан жол да жоқ. Сонда осы адамның көзқарасы. Адамша біз көріп тұрмыз, иә? Ол да солай көріп тұрған шығар сол кезде. Ал енді Құдайдың көзқарасымен қарағанда осы сынақтан Құдай мүмкіндік берді ғой. Ол не істедім? Мына жерде жазылып тұр. Жүсіпке жар болды біріншіден. Жүсіптен жар болды. Екінші өзін Құдай шапағатын төкті. Үшінші яғни ол рахымы деген сөз. Және мейірімін кезіктірді. Иә? Көрдіңіз бе? Қиын қыстау кезде екі көзқарас болады. Адамның көзқарасы, Құдайдың көзқарасы. Құдайдың көзқарасы ол яғни Құдай жар болғысы келеді. Құдай көмектескісі келеді. Құдай өзінің күшін, құдіретін көрсеткісі келеді сол арқылы. Біз жағдайға түскенде, қиын жағдай түскенде. Өйткені сол уақытта біз шешім қабылдауымыз керек. Адамның көзқарасымен қараймын ба, немесе Құдайдың көзқарасымен? Әсіресе бауырластар, сенуші бауырластарға мен айтып отырмын. Өйткені сіздер сынақтан өткенде, сіздер солай сұрауыңыз керек, солай мінәжат етуіңіз керек. Ал егер де әлі Құдаймен таныс емес, Құдайды білмейтін адамдар, мысалы кітапты білмейтін адамдар, сіздер бастарыңызға сынақ түсіп жатса, онда сіз не істеуіңіз керек? Құдайдан сұрауыңыз керек. Құдай ашып бере көрші, Құдай көмектесші, Құдай рахымыңды түсірші деп сұрауымыз керек. Сұраңыздар, Құдай сізге жауап береді. Мен өзім сондай сынақтан өткем. Талай рет айттым, тағы да айтамын, шаршамай. Өткенде мен сынақтан өттім. Достарымнан айырылғанда, өзіме қол жұмсағым келгенде, мен Құдайдан сұрадым, Құдай маған жауап берді. Жаратушы ол әрқайсына жауап береді. Әрбір адамға қай жерде сіз болмаңыз қазір, түрмедесіз бе, жұмыстасыз ба, жұмыссызсыз ба, үйде үйіңіз бар ма, жоқ па, жалғызсыз ба, семьяңыз бар ма, майыңызда емес. Қазір сізде сынақтан өтіп жатсаңыз, онда сіз Құдайға жалбарынып сұрай аласыз. Өйткені басқа текстерде Жүсіп кәдімгідей сұрады. Ол өзінің жанын анау найзаға сұқты деп айтады. Темір найзаға сұқты өзінің жанын рухани мағынада. Яғни оның өмірінде біз қазір көреміз,
Неге ол соған барды? Неге ол аяғына дейін шыдады? Өткені оның өмірінде бір нәрсе болды. Ол тұрған мен сізге сөйлесейін. Айтамын. Енді келгенде осы криз сынақ келгенде не істеуіміз қажет? Біріншіден ешкімді айыптама. Жүсіп ешкімді айыптаған жоқ. Ағаларын, бауырларын, ана әйелді жала жапқан Патифардың әйелі, ол ешкімді айыптаған жоқ. Сол сынақты өткенде біз ешкімді айыптауымыз керек. Аузымыздан шықпауымыз керек. Ойбай, анау болды, мынау болды. Мысалы, өкіметті немесе ана адамды, жала жапқан, сізді сатып жерген адам. Айыптамаңыз. Екінші, кінәлі адамды іздемеңіз. Кінәлі адамды іздемеңіз. Осындай сынаққа түскенде, басыңызға сынақ түскенде. Сабыр ету керек, мысалы, жүсіп түрмеге түсті, не істеу керек, қалай, түстім. Енді мен ешкім құтқармайды, амал жоқ шығатын, одан бетер қиын болып кетті. Негізінде ол жақсы өмір сүріп жатты, жақсы өмір сүріп жатты. Сол Батифардың үйінің бастығы болды ғой, бәрі қолында, таза киім, таза тамақ, бәрі болды. Бұл айтқан жұмақ болды оған. Бірақ аяқ астынан өзінің Құдайға деген сенім үшін ол сынаққа түсті. Құдайға деген сенім үшін ол қиындыққа ұшырады. Кризис болды. Сондықтан көп сенушілер біз әрқайсымыз Құдайға деген сеніміміз үшін біз сынақтан өтеміз, кризистен өтеміз, Ол сіздің өміріңіз сыналып жатыр, мен өмірім сыналып жатыр. Неге? Өйткені сіз Құдайға сенесіз. Өйткені сіз Құдайға өзіңіздің өміріңізді арнадыңыз. Дұрыс қой? Аумин. Аллилуйя деп қойыңыз. Аллилуйя. Аумин деп қойыңыз. Сондықтан төртінші, сынақтан өтіп жатқанда не істеуіміз қажет? Құдайды ұмытпаңыз. Яғни, ол сіздің жаныңызда, ол сіздің қасыңызда. Ол сіздің қасыңызда. Өйткені сіз сынаққа дейін көп рет Құдайдан алдыңыз. Оның мейірімін, шапағатын, оның күшін, құдіретін. Көрдіңіз ғой? Көрмесеңіз, көресіз. Сіз сұрауыңыз керек. Өйткені сынақтардың түрлері көп. Біз барлығымыз өткенбіз. Мен де өткенмін. Мен қазір айта берсем, уақыт жетпейді қанша сынақтан өттім. Сондықтан осы сынақ арқылы біз кәдімгідей шыналамыз. Және оқып кеттім ғой, біздің төзімділігіміз өседі. Яғни біздің сеніміміз, біз кемелденеміз. Кемелденеміз, яғни Иса Мәсіхке ұқсауға тырысамыз. Сондықтан осы текстте көріп отырсыз, Жүсіп осы сынақты жеңіп шықты. Оның аяқ жағын сіз оқысаңыз, сіз көресіз шынымен. Сол өткенде, шыдап өткенде, яғни ешкімді айыптамай, кінәламай, сабырлы болып, Құдайды ұмытпай, оған жақындай берсек, онда біз өтіп кетеміз. Амин. Енді түсіпте не болды? Соны жеңетін сынақты. Онда оның түстері болды. Онда мақсат болды. Өйткені ол осы өз екі түс көрді ғой. Сол екі түсті ол Құдайдан екенін түсінді. Құдайдан екенін білді, сондықтан ол не істеді? Ол аяғына дейін барды, шыдады. Сондықтан Жүсіпте мақсат болған сияқты, бізде де Құдайдың мақсаты бар. Бізде де Құдайдың бізге деген мақсаты бар. Арманы бар, қалауы бар, ойы бар. Сондықтан біз сынақтан өткенде бізді ұстайтын күш, ол Құдайға деген сеніміз, ол күш, ол бізді Құдай Иса Мәсіхке ұқсатқысы келеді. Яғни, ол бізді жеңімпаз жасағысы келеді бізде. Бізді табысты істегісі келеді, табысты боламыз. Яғни, осы сынақтарды өтіп жатқанда біз Құдайдың атын шығара аламыз. Құдайдың аты мадақталады. Яғни, сол арқылы біз Иса Мәсіхке ұқсай бастаймыз. Сондықтан сенушілердің өмірінде көп сынақтан өтіп жатса, қиындықтан өтсе, онда біз сыналып жатырмыз. Біздің сеніміміз сыналып жатыр, біздің жүрегіміз сыналып жатыр. Сондықтан ешқашан да уайымдамаңыз, егер де сіз қазір қиындықтан өтіп жатсаңыз, ауыр жатсаңыз, қиын. Тағы да басқа бір қиындықтар болып жатса, өзіңіздің семьяңызға, отбасыңызға байланысты, өзіңіз жеке өміріңізге байланысты, не, қалай енді өтем, не болады деп сондай сұрақтар болатын болса, мына Жүсіптің өміріңізге қараңыз. Жүсіп кәдімгідей жала жабылды, сотсыз, оны соттап жіберді, түрмеге отырғызып қойды, бірақ түрмеде Құдай оған жар болды. Яғни жар болу деген бата береді, сақтайды, қорғайды,
tamagın beredi. Başka adamlar arkalı kadimde mehirimin görsetedi. Siz körösiz. Siz körösiz. Kıyındıkta, əsiresi olsa sınakta siz körösiz Kudaydın şapağıdı. Kudaydın mehirimin. Ötken nege? O aydır, men seni tastamayım ben. Kitapta aytadı, men seni tastamayım. Korkpa deyin. Her gün arkaşan men senin kasında bolamın. Егер біз Құдайдың сөзіне сенетін болсақ, онда солай болады. Енді сондай сұрақ туы мүмкін, сіз айтасыз, неге мен сізге сенуім керек? Да? Мысалы. Иә, әр адам сондай сұрақ қояды. Неге мен Құдайға сенуім керек деп сондай сұрақ қояды. Бұл шындық па? Неге мен сенуім керек? Бұл ақиқат па деп сұрақ қоясыз. Мен ойлаймын, иә, бұл ақиқат, өткені адамдар Bu kitap yazganda olar özlerinin ömürlerin yazgan. Kanday sınaktan ötken, kanday kıynıktan ötken, kanday künaga batkan, kalay künanı jengen, kalay künanın jaman ekenin körsötken, olsa adamdar ömürleri kitapta. Sonduktan men senemin bul şındık eken. Ötkeni Ibrahim atadan, Adam atadan bastap barlık adamdar ömürlerin kitapta yazgan. Қалай болған, не болған, не істеген, сондықтан бұл шынымен өмірдің кітабы, шынайы өмірдің кітабы. Сондықтан мен сене аламын, сіз сене аласыз. Өткені Құдай барлығын ашық айтады. Мысалы, Дәуіт патша, ол да өмірден өтті ғой, мысалы, кітапта жазылған оның өмір баяны. Қанша қиыншылықтан өтті, қанша күнәға батса да Құдай оны тастаған жоқ. Қанша оған сынақтар басына түсті, Құдай оны тастаған жоқ. İsa'nın şakirtleri kança sınaktan öttü, kança kıyındıktan, Kudaudan öttü. Bırak onlar berilgen jok. Nege? Ötkene onlar Kudaya sendi. Dal sol siyaqtı, İsa Mesih'te solay öttü sınaktan. Köp sınaktan öttü ol. Tuğulgandan bastap ol sınaktan öttü. Ol üçin baska balalardı öldürildi. Ol üçin baska adamlardı kıynadı. Nege? Ötkene ol adamzatka ömür alıp bilgisi boladı. Ömür, nağız, şınay ömür. Mängilik ömür. İsa Mesih Ayıqşa ağaçta sınaldı. Oğa deyin sınaldı. Ayıqşa ağaçta biz üçin öldü. Sonduktan nege men senem? Ötkeni ol aqiqat, Kudaydın sözü. Ötkeni İsa Mesih arkılı Kuday özünün süyispenşiligin dälildedi. Bizge degen. Sonduktan eger de bizde sonday sorak bolatın bolsa, sınakta ötüp jatsak, Kuday meni süymeydi. Katelesemiz biz. Ötken Kuday bizde süyed. Ayıqşa ağaçqa qarasanız, Kuday aytat. Mine, men dälildedim. Men senderdi süyem. Özümden oğlumdu jiberdim. Özüm adamımdı jiberdim. Yani İsa Mesih kadimdi jastay Ayıqşa ağaçqa bardı. Ol ülken sınaktan ötti. Ol barlı sınaktardı jenip çıktı ömüründe. Барлық сынақты жеңіп шықты. Жалғыздықты жеңіп шықты. Кедейлікті жеңіп шықты. Құдалауды жеңіп шықты. Айыптауды жеңіп шықты. Яғни оны қорлады, оны да жеңіп шықты. Айтала беруге болады. Е, барлығын жеңіп шықты, е? Ол барлығын сөз. Сіз қандай жағдайда болмаңыз қазір, е? Құдай сол жағдайда Иса Мәсіхте болған. Ол көмекті салады. Өткен ол сол арқылы бізге жақын. Сол арқылы бізге жақындады. Адамға жақындады. Адам болып дүниеге келді Иса Мәсіх. Неге? Өткен адамды құтқарып алу үшін, адамға көмектесу үшін. Сондықтан ол барлық сынақтардан өтті, барлық қиындықтардан өтті, барлық ауыртпашылықтан өтті, барлық шайтанның азғыруларын жеңіп шықты. Ол барлық азғыруларды, біз мысалы беріле саламыз кейбір кезде, иә? Иә? Мысалы, мен өз басым айтайын, беріле саласың, мысалы көресіз, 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 сонан кейін беріле саласың. Енді күнәсі демесең де, енді беріліп қаласың, е, әлсіздікке. Ал Иса Мәсіх болса, ол 100% сол сондай сынақтардан өтті, ол берілген жоқ. Яғни ол таза киелі болғандықтан, ол барлығын көрді, қаншалықты жаман екен осы жаман күнәлер. Құдай Иса Мәсіх арқылы қазір бізге айтады, мен сенімен бірге боламын дейді. Мен саған жар боламын, шапағатымды түсіремін, мейірімімді түсіремін. Егер тек қана маған мен атымды шақыр, маған көмектес. Құдайдың сөзіне көңіл бөл. Яғни өзінің Құдай берген мақсатына, әрбір сенушіде Құдайдың берген мақсат арманы бар. Иә, мақсаттар көп, бірақ ең үлкен мақсат ол Иса Мәсіхке ұқсау.
Көп адамдар ойлайды, мен де сөйтіп айтамын, о, менің мақсатым көп адамдарды алып келу, үлкен қауым болу. Ол емес, ол мақсат емес. Ол біздің ойымыз, стратегиямыз. Ал нағыз мақсат ол Құдайға, Құдайды білетін, Құдайды жақыннан танитын адам болу. Яғни, ауыртпашылықты жеңе білу, қиындықтарды, сынақтарды жеңе білген адам ол нағыз Құдайға сенетін адам. Құдай сондай адамдардан көргісі келеді. Сондықтан қазір біз өзіміз өмірімізге айтып болсақ, қауымдар көп, достар көп, бауыршылар көп, біз бір-бірімізге көмектесеміз, бір-бірімізге нәрсе істейміз, сыйынамыз, иә. Ал Жүсіптің өмірін қарайтын болсақ, Жүсіп жалғыз, ешкім оған көмектесе алмады, бірақ ол толығымен өзінің өмірін берді. Толығымен өзінің өмірін берді, Құдай оған жар болды. И сол арқылы оның туған туысқандары, бауырлары барлығы құтқарылды. Кейін. Дәл сол сияқты егер де біз сынақтан өтетін болсақ, иә, сіз арқылы, мен арқылы сол сынақтан өткендіктен басқа адамдар құтқарылады. Басқа адамдар жарылқанады. Басқа адамдар Құдайдың мейіріміне, шапағатына ие болады. Сондықтан берілмеңіздер, тозбаңыздар, жамандық істемеңіздер сынақтан өткенде. Иә, тек қана ойыңыз Иса Мәсіхте болсын. Ойыңыз Құдайдың сөзінде болсын. Ойыңыз Құдайдың рақымында болсын. Құдай бізді, әр қайсымызды жеке-жеке сүйеді. Сондықтан басымызға түсіп жатқан сынақтардан Құдай жеңіп шығуға өзінің рақымын берсін, өзінің күшін берсін. Құдай сізге жар болсын. Құдіретті Құдай, рахмет саған айтам осы бүгінгі күн үшін, рақымын үшін, мейірімін үшін, шапағатын үшін, сүйіспеншілігін үшін. Құдіретті Құдай әке, сен бізді сүйесің, әр қайсымызды сен бізді таңдап алдың. Құдіретті Құдай, мен мына жерде қазір сынақтан өтіп жатқан бауырластарыма өзінің рахымын түсіріп өшіреді. Қандай сынақ болмасын, үлкен бе, кішкентай ма, ауру ма, жалғыздық па, ақша жоқтық па, қандай сынақ болмасын, Құдіретті Құдай, көмектесе көрші Иса. Өйткені сен әр қайсымыздың жанымызды әбден білесің, түсінесің, көресің, көрдің де. Сондықтан мен мына жерде менің достарыма, бауырластарыма, туған туысқандарыма, халқыма, еліме, Құдіретті Құдай, рахымыңды түсіріп көрші Иса тарапынан. Женіп шықсын Құдіретті Құдай әке. Осы Жүсіп сияқты, осы Иса Мәсіх сияқты біз женіп шығайық Құдіретті Құдай әке. Барлық басымыз түскен сынақтарымызды. Иса, рахмет саған. Сен бізді сүйесің, сенің сүйіспеншілігіңе көзіміз жетіп жатыр. Рахмет. Біз саған алғыс айтамыз. Әке, ұл керуқнатымен мен нәжет еттім. Аумин. Құдай жар болсын сіздерге.